Хоккейден Қазақстан ұлттық құрамасы Франция спортшыларымен жолдастық кездесу өткізіп, жеңіске жетті. Ресейдің Санкт-Петербург қаласындағы ойында жерлестеріміз 6-3 есебімен ұтты. Айта кетейік, бұл ойын әлем чемпионаты алдындағы 3-ші жолдастық кездесу болды. Дүбірлі дода 6-22 мамыр аралығында Мәскеу мен Санкт-Петербургте өтеді. Қазақстан құрамасы алғашқы кездесуді Швейцариямен, содан кейін Ресей, Швеция, Чехия, Латвия, Дания және Норвегия ойыншыларымен бақ сынайды.